throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah, twerking like Miley. Don't pop it like Miley. Сәлем достар. Бүгін посылка алдым. Зақымданған, дұрыс ашпаған, жыртып ашқан ба сондай. Бірақ ол уақытынан кешігіп келді. 2 силикон сағат, сосын бір ерлі сағатын тапсырыс берген болатын оның алдында. Осы тапсырыстан кейін сыра лимонад ашқышқа тапсырыс берген болатын. Ол тез келді. Негізінде лимонад ашқышта трек нөмірі берілген болатын. Сондықтан тез келді деп ойлаймын. Ал силикон сағаттарында трек нөмір жоқ. Сондықтан болар кеш келгені. Ашып көрейік. Мұнда бір силикон сағат. Негізі көк түс пен қара түске заказ берген болатын. Мұнда 2 не тұр. Жоқ. Осылай келген шығар. Өйткені мұнда watch біреу деп тұр. Сағат 1 штук. 1 сағат $1.74 тұрады. 0.03 кг. 1 сағат жүрген, иә. Ашып қарағанда ашып бірден салып алған. Таможняда келген жерде. Мынау енді біздің сағатымыз. Тенедел сайтынан заказ берген қытайлардың. Силиконовый резина, мына магнит. Бір-біріне жабыстыра саласың. Таққан кезде ашылмайды. Мінекей сағат көрсетеді. 9:48 сағат. Өшеді. Сапасы нормально, жақсы. Ешқандай резина жоқ артық. Шешілген кездегі. Размер келмесе, мына жерден кесіп тастауға болады. Қолдың көлеміне сай кесіп тағуға болады. Қолға тағып көрейік. Мінекей осындай болады. Бұның көлемі дәу екен. Кесу керек, кесіп тағамыз. Сол Тенедел сайтынан заказ беріңіздер. Жақсы, алдырмайды. Бір айдың көлемінде келеді. Сау болыңыздар. Ей, сұлу қыз бақыт, қарасы тіл қатып.